Құрметті көрермен, біз тікелей эфирдеміз, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Студиямызға келіп жайғасқан қонақтарымыз да бар. Бүгін бізде қонақта Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі жалпы Алматы академиясының кибер қауіпсіздік жөніндегі ақпараттық технологиялар кафедрасының бастығы полиция майоры Асхат Бекішев. Қош келдіңіздер. Сондай-ақ Қазақстан Республикасы дәл осы академиядағы кафедраның доценті полиция капитаны Дәурен Қуаныш келіп отыр. Сондай-ақ Өскемен полиция басқармасы, Ертіс полиция бөлімі басқармасының полиция подполковнигі Өтелбаев Қанат. Хош келдіңіздер. Енді Алматыдан келдіңіздер, иә? Иә. Жалпы қалай Өскемен, қалай ұнап жатыр ма, жағып жатыр ма? Таңғы көңіл күй қалай? Күшті. Барлығы жақсы. Бәрі жақсы. Рахмет. Енді сіздердің жаңағы оқу орындарыңызға, оқу орындарыңыздағы оқу бағдарламасы қалай? Сол туралы айтып берсеңіздер, біздің көрермендердің арасында бір дәл сол салада оқысам, білім алсам деген жандар бар шығар, солар үшін бір мәлімет беріп өтсеңіздер аз кем. Сәлеметсіздер ме, құрметті Шығыс Қазақстан облысының көрермендері. Осы сұраққа жауап берген алдында біздің академиямыздың миссиясын айтқым келеді. Біз ішкі істер органдарын қылмысқа қарсы күрес, қоғамдық тәртіппен және қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету саласындағы жаңа форматтағы кадрларды даярлаймыз. Яғни қорғау қызметі, ақпараттық жүйелер, радиотехника, электроника, телекоммуникациялар оқу бағдарламалары бойынша мамандықтарды дайындаймыз. Сонымен қатар Алматы академиясы басқа құқыра органдары, жоғары оқырындарының ерекшелігі заңгерлермен бірге IT саласындағы мамандықтар дайындаймыз. Енді осы оқу орнына түсу үшін, мысалға, мектеп кезінде қандай пәндерді таңдау керек деген сияқты бір талаптар қандай? Ұлттық бірыңғай тестті тапсырған кезінде, егер үміткер заңгер болын келсе, құқырау қызметі маман таңдаса, ол қосымша дүние жүзілік тарихты тапсырады, және құқық негізін тапсырады. Ал егер IT саласындағы мамандықты таңдаса, ол физика мен математика пәндерді таңдайды. Оқуға түсу үшін қайда жүгіну керек? Оқуға түсу үшін сәлеметсіздер ме, таң жарық, барлық көрермендерге тілектеспін. Оқуға түсу үшін бізде барлықтарыңызға беймәлім, бізде Шығыс Қазақстан облысында полиция департаменті бар, сонымен қатар Өскемен қалалық полиция басқармасы бар, және Ертіс полиция бөлімі бар. Оқуға түсім деген біздің жас болашақ Қазақстанымыздың болашақ міне орта білімін алып жатқан азаматтарға айтарым, тікелей бізге келуге болады. Не болмаса тікелей Алматы академиясына жүгінуге болады, полиция департаментіне әр бір аудан бойынша полиция бөлімдеріне келуге болады. Не болмаса мына біздің орталығымыз, мына облыс орталығы Қазақстан Өскемен қаласындағы полиция басқармасы Ертіс полиция бөліміне тікелей келіп жүгінуге болады. Жаңағыдай осы міне биыл бастаймыз көктемге қарсы. Біз осы академияларды, ішкі істер министрлігінің және де басқа оқу орындарын жас мамандармен жасақтау жүргізілуді жүргіземіз. 11-ші сынып бітірген азаматтарға бір ент дейді ғой мына, содан 50% бірыңғай ұлттық тесттен 50% жағымды жағымен алып өтіп, содан кейін бізге келіп арыздануға болады. Бізге келіп арызбен жүгініп, одан біз ары қарай оны аумақтық әскери комиссиясына жібереміз. Ол жерден әскери комиссиясын өтіп болғаннан кейін жекесін зерделеп, тексеріп, жинап, одан кейін біздің Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігі жоғары оқу орындарына жолдаймыз. Ол атап айтқан кезінде көктемде жүргізіледі. Жаз кезінде, тамыз айларында уже конкурсқа жолдаймыз. Бізде ең бастысы сол орта пайызын алып, бізге жүгініп, жекесін жинап, әскери комиссиясынан өтіп, тамыз айында конкурсқа қатысады. Орта пайыз деген енді қазір ұлттық бірыңғай тестілеудің ең жоғары балы 140, иә, соның кемінде 70 балын иелену керек. 50 балын алу керек. 50 балын болса 70. 50 балын төмен болып қалса егер. Төмен болып қалса өкінішке орай келмейді. Бізде орта 50 балдаса сол жеткілікті. Сонымен қатар дене шынықтыру бойынша
konkurstan ötet, konkurska katsat, odan kiyin eger jağımdı jağın menen alsa, toluktay. Sul bağana aytkam birinqay ulttuk testlerden jana dene şınıktır boyunca jaksı baykaudan ötüp, tekseristen jağımdı jağın ötken kezde 4 jılga okuğa jiberimiz. Dene şınıktır boyunca konkurs dep jatsız goy, onun talaptarı kanday? Jügürü me, sekürü me, bir soodan da biraz ol boyunca men arptesime söz berin. Bizde bugün konaqtarımız var. Sol atap aytkanda bizim dövremizde tolıqqamdı sizge akbarat beredi. Selametsizdermi Şıqız Qasan oblısının körermendere kayırlı tan barlıktarınızla. Bul jerde yağni siz sorak koyup jatkan dene şınıktır boyunca ol ullar üçin jäne kızlar üçin dep ekke bölünedi. Ullar üçin 100 metrge jügürü jäne 1 kilometrge jügürü turnike tartılu. Kızlar boyunca осындай 100 метрге жүгіру, 1 километрге жүгіру, сонымен қатар кеудені биіктікте ұстап көтерілу. Сол бойынша тапсырылатын болады. Енді сіздердің академияның басқа жақтардан артықшылығы неде? Иә, әрине, бұл жақсы сұрақ. Біздің академиямыздың артықшылығы бұл мемлекеттік нысанда оқуға қабылдау және бізде абаттандырылған жатақханаларда және осы заманауи техникамен жабдықталған заманауи аудиториялармен жұмыс істеу. Және бізде артықшылығымыз тамақпен қамтамасыз ету, стипендиямен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар бізде спорт секциялары бар. Спорт секцияларында олимпиадалық стандарттарға сәйкес бокс ринге орналасқан. Және бұл біздің айта кететін артықшылығымыз, бұл мемлекеттік күндізгі оқу бөлімі бойынша оқу кезінде бұл бізді әскери мерзімді өтеумен теңестіріледі. Және осы бізді бітіріп шыққан түлектер ол 100% жұмысқа орналасады. Және жаңа әріптесім айтып өткендей, осы ақпараттық жүйелер, радиотехника және электроника телекоммуникация мамандығы, құқық қорғау қызметі мамандығын бітіріп болғаннан кейін мемлекеттік үлгідегі диплом беріліп, және полиция лейтенанты деген арнайы атақ беріледі. Міндетті түрде жұмысқа орналасады деп жатсыздар, демек ол жағын өздеріңіз академияның атынан қамтамасыз етесіздер. Әрине, әрине. Жұмысқа орналасады соның барлығы. Әрине, 100% жұмысқа орналастырылады. Жаңағы жатақханада барлық студенттеріңіз сол жатақханада тұрады ма? Иә, бізге орналасқан жаңағы оқушыларымыз бізге курсант болып қабылданғаннан кейін толық жатақханада орналасылады. Оларда тамақпен қамтамасыз етіледі. Қанша уақыт күніне? Күніне 4 мезгіл тамағы бар, кешкісін өздері кітапханаға барып кітап оқыса болады арнайы. Және де бізде академиямызда егер жаңағыдай конкурстарға қатысуға болады, білім жағынан болсын, спорт жағынан болсын конкурстарға жіберіп отырады. Енді ішкі істер министрлігі Алматы академиясында кімдер оқуға түсе алмайды, бір түсе алмайды деген жағдайлар бар ма? Иә, жоғарыда ана мәселе сұрақты қайтадан айтып өтейін. Жаңағы енді қонақтарымыз тікелей бізге академиядан келіп отыр. Біз мысалы енді өз тарапымызда мына Шығыс Қазақстанда біз өзіміз полиция қызметкерінде жұмыс істейміз. Сондықтан көрермендерге айтарым, біріншіден ішкі істер органдарының академиясында оқыған деген бізде қызмет бабында мына тәжірибеде біз көреміз. Бізде мысалыға әр тұрым мысалы басшылық лауазымдар босайды. Сол кезде мына үміткерлерді таңдау барысында біз көбінесе басшылық ретінен мына біздің өзіміздің ведомстволық академия бітірген қызметкерлердің үміткерлігі бірінші жолда қарастырылады. Соны айта кеткім келеді. Біз бағана айттық қой. Ал енді өкінішке орай жалпы ішкі істер органдарында оқуға да не болмаса да жалпы ішкі істер органдарына жұмысқа тұруға да тыйым салынған азаматтар да болады. Ол мысалы сұрақты дұрысымен айтқан кезде Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінде қызмет ететіндер ол жаңа біріншіден бірінші мәрте ол біздің еліміздің азаматы болу керек. Содан біздің құқық қорғау туралы заңымыз бар. 2011 жылы қабылданған, сонда 6-шы бабында нақтылы жазылған. Ол мысалы бұрын өз басты қылмыстық жауапқа тартылған азаматтарға өкінішке орай тыйым салынған. Сонымен қатар өзге де не болмаса басқа да мемлекеттік қызметінен теріс қылықпенен теріс әрекетпен жұмыстан шығарылған азаматтарға тыйым салынған. Енді өкінішке орай сот шешімі мына мүмкіншілігі шектелген жандарға да бізге енді өкінішке орай жұмысқа тұруға тыйым салынған.
Сондай ақ бұрындары әкімшілік жауапкершілікке сот пен жазаға тартылып, жазасы өтелген күннен бастап бір жыл мерзімінде азаматтар жұмысқа қабылданбайды. Жақсы, түсінікті. Ал енді өздеріңіз жалпы осы мамандықты, осы саланы қалай таңдадыңыздар? Енді жалпы айта кететін болсақ, біз бала кезден бастап, мен жастай келдік осы салаға. Полицияда жаңағыдай жұмыс істеу емес, азаматтар дұрыс түсіну керек, ол елге қызмет ету. Ең бастысы біз елімізге, отанға қызмет ету. Ол бастына әрбір ер азаматтың елге қызмет ету деген сондай ой санада болу керек, соған тиіспіз. Бізде мына полицияда ер азаматтар не болмаса қыз балалар деген бөлінбеген, 50-50%-ға жұмыс істейді, мысалы тергеу, анықтау бөлімшелерінде қыз балалар. Мына жалпы көрермендерге айтқым келетіні, мына биыл мына жалпы орта білімін алып осы ішкі істер органдарының қатарына келем деушілер болса, олар білулері тиіс. Қыз бала не болмаса ол бала деген шектеу жасалмаған. Сонымен қатар мына көрермендерге осы мезетті пайдалана отырып айтқым келетіні, көпшілікте бізде мына Совет одағынан келген ой санамыз бар. Мысалыға менің бір жақын туысымда бұрын сотты болған, сол үшін бізді жұмыс қалмайды деген ой келеді барлық азаматтарда. Оны да айта кеткім келеді, о жақтан уайымдаудың ештеңкесі жоқ. Біздің Қазақстан Республикасының ата заңымызға сәйкес әкесі үшін баласы жауап бермейді. Сондықтан мына біздің көріп отырған көрермендердің арасында сондай бір жағдайлар бар үміткер болса, оған шектеу ешқандай қойылмаған. Біз тек қана үміткердің өзін толыққанды зерделейміз, қалған біз жақын туысқандар, енді отбасылығы туралы заңда жазылған ғой, жақын туыстар деген ол жаңағы ата-анамыз, туған бауыр қарындастарымыз, жұбайымыз, балаларымыз. Жақын туысқандардың ішінде сондай сотты болған жағдай болса, біз оны қарамаймыз. Тек қана үміткердің өзін толыққанды зерделеп, сол оқу орындарына жолдаймыз. Енді сіздердің мамандықтарыңыз ауыр сияқты болып көрінеді ғой, ауыр да ғой, бірақ бұл салаға енді көбінде ер балалар баратын сияқты, қыз балалар сирек пе? Мысалы сіздердің академияда қанша қыз бала білім алып жатыр қазір шамамен? Біздің академияда ол ұл бала ер бала деп бөлінбейді, барлық мамандықтар қарастырылған, ұлдар да бар, қыздар да бар. Енді былайша айтқанда 70% бен 30% аралығында қыздар, 30% ер балалар, иә. Әрине. Тағы қосып айтатын, мысалы бізде міне өзім осы саланың ішінде жұмыс істеп жүрмін, қазір басшы құрамындамын. Мысалы атап айтқан кезде жеке құрам арасын алса, бізде ішкі істер органдары жалпы үш бағытпен бөлінген. Ол әкімшілік, полициясы, потом жедел іздестіру және тергеу анықтау бағыты бойынша. Сонымен қатар бізде штаб мамандары бар, кадр саясат бөлімі мамандары бар. Осы жерге қараған кезде ол жерде тек қана ұл балалар емес, қыз балалар мысалы жұмыс істейді. Мысалы атап айтқан кезде біздің тергеу бөлімінде 50-50 жұмыс істейді, көбінесе қыз балалар жұмыс істейді. Кабинетіне работники деген бар, олардың бәрі қыз балаларына. Кадр саясаты бойынша және штаб саясаты көбінесе бізде қыз балалар жұмыс істейді. Сондықтан мына жерде сонымен қатар мына криминалистикалық бағыты бойынша көп қыз балалар жұмыс істейді. Бізде 50-50 деп айтса болады, сондықтан біз ешқандай шектеу қойылмаған мына жерде. Жақсы, енді бүгін келіп бізге осылай қонақ болып өздеріңіздің білгендеріңізбен бөлісіп жатқандарыңызға көптен көп рахмет айтамыз. Алдағы уақытта да келіп бір ақпараттармен бөлісемін десеңіздер, студиямыздың есігі әрқашан сіздер үшін ашық екендігін айтқымыз келеді. Енді біздің шығыс жұртына, өскемен жұртына жалпы бір тілектеріңіз болса, таңғы тілектеріңіз. Ашқыз Қасан облысына тілеріміз халық тыныш болсын, ел аман болсын, ешқандай қауіп қатер болмасын. Сонымен қатар сөз соңында айта кетерім, полицияда қызмет ету ол абырой, ерлік міндет. Ал ол полицияның ең басты табалдырығы, оқудан бастауы ол Алматы академиясы бестеймін. Сондықтан оқу келіңіз. Енді өз тарапынан айтса, мен өзім осы шығыс Қазақстан облысының тумасымын. Бала кезден осында мектепте оқып, осында
өркенде өсіп келе жатқан тұлға мен ең бастысы мына біздің үлкендерімізге, ата-аналарымызға, әжелерімізге тек қана денсаулық тілеймін. Сонымен қатар атап айтқан кезде мына біздің биыл жалпы орта мектебін бітіріп жатқан келешекте біздің орнымызды алатын біздің болашағымыз мына 11-ші сынып бітіріп жатқан ол балалар болсын, ер балалар, соларға тек қана осы өмірде жақсы бір орындарын таңдай біліп, жаңағы өздеріне қойған бағыт-бағдарларын тек қана алдыға жүзеге асырып, тек қана осы жақсылықпен осы сол біздің биыл жалпы мектеп бітіретін оқушыларға тек сәттілік тілейміз, тек осы жағымыз жағынан. Рахмет. Үміткерлерге тек қана сәттілік тілеймін. Жалпы Шығыс Қазақстан облысының көрермендерге зор денсаулық, мол бақыт, амандықта болайық деп. Жақсы. Рахмет, енді тағы да бір рахмет айтамыз қымбатты көрермендердің есіне де сала кетейін. Бүгін бізде қонақта болған Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Алматы академиясының киберқауіпсіздік және ақпараттық технологиялар кафедрасының бастығы полиция майоры Асхат Бекешев және де дәл осы кафедраның доценті полиция капитаны Дәурен Қуаныш, сондай-ақ Өскемен полиция басқармасының Ертіс полиция бөлімі бастығының орынбасары Өтелбаев Қанат бүгін бізде қонақта болды. Ал біз өзіміздің хабарымызды кезекті бір бейне баяннан кейін жалғастырсақ. Бала,